Әріптестерімізге мың алғыс айта отырып, бағдарламаны әрі қарай жалғастырамыз. Бүгін 7-ші желтоқсан, сәрсенбі. Сәрсенбі сәттілікпен қуаныш сыйласын. Дәл осы күні ел және әлем тарихында болған ірі оқиғалармен тілшілер таныстырады. Жылы 7-ші желтоқсанда жазушы Қазақстан жазушылар одағының мүшесі Тұрсынәлі Рыскелдиев дүниеге келді. 53 жыл бұрын Жамбыл қаласында халық ақыны Жамбыл Жабаевқа қола ескерткіш орнатылды. 1995 жылы дәл осы күні Венгрия астанасы Будапештте Абай күндері өтті. 10 жыл бұрын, 7-ші желтоқсанда Алматыда «Город» республикалық күнделікті газетінің бірінші саны жарық көрді. 16 жыл бұрын Париждегі ЮНЕСКО үйінде Түркістан күндері өткізілді. Қазақ тілі әлемдегі ең бай тіл деп жиі айтамыз, алайда кейде сөз табылмай тосылып қалатынымыз да рас. Қазақ тілінде тұрақты тіркестер тым көп ақ, солардың көбісі қолданыстан шығып кеткен аян. Жаңа күннің қазақ сөздігі атты айдар арқылы ескі сөздерді елесіне салуды жөн көрдік. Ендеше бейнематериалға назар аударыңыздар. Қазақтың сөздік қоры өте бай, сол себепті тарих дөңгелегі алға жылжып уақыт өткен сайын олардың бір қатары көнерген сөздер тобына жатады. Құрметті көрермендер, бүгін біз өздеріңізді бір шама тарихи сөздермен таныстырып, архаизмдердің астарын ашамыз. Ендеше бізбен бірге болыңыздар. Қазақ қазақ болғанға дейін талай күндер бастан өтті. Қазіргі тұрмысымызды бұрынғымен салыстыруға келмейді. Сондықтан күнделікті қолданысымыздан шығып қалатын сөздер көп. Мақсатымыз ескі тіркестердің мән-мағынасына тоқталу. Менің таныстыратын, түсіндіретін сөзім «хал» деген сөз. Қазіргі заманда «халыңыз қалай» деп амандасамыз. Кезінде «армысыздар» деп, қазақ халқы «армысыздар» деп сәлемдесетін бір-біріне. Ал қазақта көп деген сөздер өте көп уақыт өте келе өзінің мағынасынан басқа мағынаға жұмсалып көнеріп бара жатыр. Келесі сөз баршамызға жақсы таныс, десек те оны айтпағанымызға біраз болған сыңайлы, сондықтан да көнерген сөздер қатарына енген. Кебеже тамақ сақтауға арналған, сандық сияқты ағаш бұйым, оның түбі қалың тақтайдан жасалады. Кебеженің қақпағы көбінесе сандық сияқты, кейде сүйектен, кейде сырдан оюланып жасалады. Ескірген сөздер көнеру сипаты мен тілдегі қолданылу ерекшеліктеріне қарай екіге бөлінеді. Тарихи сөздер мен архаизмдер. Келесі сөз тұрмыстық жабдықтың аты. Ол архаизмдер тобына жатады. Мен бүгін сізге саптаяқ деген сөзді айтқым келіп отыр. Жалпы саптаяқ дегеніміз қазақтың ұлттық ыдысы болып табылады. Қатты ағаштан жасалады. Саптаяқтың беті жалпы ұзындығы 15-18 сантиметр, ал ені 5-6 сантиметрдей тұтқасы болады. Тұтқасы күміспен көңкеріліп, кейде ақылы тастармен де жасалады. Асадал деген тіркесті естімегендер көп. Білетіндердің өзі бірден мағынасын еске түсіре алмас анық. Ендеше зейіндеріңіз бізде болсын. Асадал. Яғни асадал дегеніміз бұл жаңағы үй жиһазын, ыдыс-аяқтарды, тағамдарды сақтайтын кебеженің бір түрі. Асадал, ас және адал деген сөзден тұрады. Жалпы асадалды бетін түрлі ой өрнектермен нақышталған, және де көптеген өрнектер салынған, безендірілген, эстетикалық мән беретін зат болып табылады. Асадалды көне түріктер өте көп қолданған. Ескірген сөздің астарында біздің тарау-тарау тарихымыз жатыр. Оны ұмытпай, атадан балаға мұра ету әр қайсымызға аманат. Менің бүгін сіздерге түсіндіретін сөзім «ергенек сөзі». Ергенек сөзі дегеніміз ол кеже есігінің алдына қойылатын тосқауыл есік бастырғыш. Биіктігі 1-1,5 метрде болады. Ергенекті не үшін қолданған? Ергенекті үйге мал немесе басқа да ит жануары кір кетпес үшін қолданған. Ергенектің бір ұшын кежейдің бір бастырғышына, ал екіншісін шидемнен жасалған тоқымасына іліп қойған.
Ескіден қалған есті сөз жадымызда жаңғырсын. Қазақ сөздігі алдағы уақытта да талай тарихи тіркестердің мағынасын ашады. Көнерген сөздерді лаж болса, көбінесе қолдануға тырысамыз. Себебі көнерген сөздерді біз жойып жібере алмаймыз. Біздің мамандықтың бір қыры болып саналады. Одан бөлек көнерген сөздерді біз не үшін қолданбаймыз, оны қолдануымыз міндетті. Кітаптар оқимыз көбінесе. Кітап оқығаннан кейін адамдармен араласасың, оның барлығы ықпалын тигізеді. Сондықтан көнерген сөздерді мен сөздік қорымнан алып тастаймын деп айта алмаймын. Түсінбей қалған жағдайда сұрайды менің достарым, ол не, сен не айтып атсың, қайдан оқыдың, қайдан алдың ол сөзді, мағынасын түсіндірші деп, оларға түсіндіремін, оларға қызық болды да, өзімнің қасымда құрбыларым қазір үйреніп қалды көнерген сөзбен сөйлеуге дағдыланып келе жатыр. Сөзі жоғалған жұрттың өзі де жоғалады. Бұл Ахмет Байтұрсыновтың айтқаны. Сол себепті қазақтың әрбір сөзін көнергендер қатарына қоспай, оның өміршеңдігін сақтауды өзімізден бастауымыз керек. Абай Түзелбай, Стас Фролов, Жаңа күн. Ғайни Камал Байқошқарова Қазақстанның еңбек сіңірген өнер қайраткері, құрмет орденінің иегері, жарты ғасырға жуық ғұмырын Мұхтар Әуезов атындағы Әкем театрға арнаған актриса, көрермен көзайымын айналған жанның театр мен кинодағы еңбектерінің ұзын саны 100-ден асады. Оның ішінде басты рөлде, эпизодтық рөлдер де бар. Дегенмен өзі сомдаған образдардың ішінде ең шоқтығы биік бейне қара көздейді. Ғайни Камал Байқошқарова. Ғайни Камал апай, жаңа күнге қош келдіңіз. Таңертеңгі көңіл-күйіңіз қалай? Көңіл-күйім жаман емес, балам. Рахмет. Ғайни Камал апай. Өздеріңізге қайырлы таң. Рахмет. Ғайни Камал апай, қош келдіңіз тағы да. Жарты ғасырға жуы өміріңізді театрға арнаған кез. Осы уақытқа дейін қанша рөл сомдап үлгердің? Енді бұйырған бәрін ойнадық, сомдадық, қолдан келгенше 80-ден аса кейіпкер жасадым. Театрда 20 шақты фильмге түстім. Сонда сіз кейін кезде театрдан гөрі кинофильмдерге көбірек денін қойып жүрсіз ғой деймін. Өзіңіз айырмашылықты байқайсыз ба? Қайсысы сізге көбірек ұнайды? Театрда ойнаған ба жоқ әлде? Театрдың орны бөлік. Бірақ кинода енді мына бізге өте керек дүние. Өйткені мінекей 50 жыл сахнада жұмыс жасап, бір қара шаңырақтың дәрежесіне жеттім бе жетпедім бе, өйткені мында көрмен енді күнде үйіне барамын ғой, күнде телевизорды ашып болса жарқ етіп шыға келем. Әнді театрда өздері келу керек, көру керек дегендей, онда күнде келіп көре алмайды ғой мен. Ал енді телевидение, мына киноның бір артық жері, ұтатын жері сол болу керек. Ғайни Камал апай, сіз армандаған рөлдеріңіздің барлығын сомдап шыға алдыңыз ба? Дегенмен қалдым арманыңызда. Армандаған рөлдерім көп болды, бірақ та олардың көбін ойнай алған жоқпын. Қандай себептермен? Жалпы мен енді театрға келгенде, мен өзім туған жерім Таңсық деген ауылда, Қозкөрпеш, Баянсұлу бейтінің айналасында, сол жерде екеуінің махаббатын кішкентай күнімізден естіп, соған жылап еңіреп, жанымыз ашып сөйтіп өстік. Сонан Баянның орны жүрегімді бөлек, қара көздің орны бөлек, ақ тоқтың орны бөлек, еңліктің орны бөлек, бірақ та армадаған рөлдеріме жете алмадым, қара көзді ғана ойнадым. Керісінше, мен сахнада өзім табиғатыма керісінше дүниелер ойнадым. Әбікір Рахимов деген режиссерім бар, сол әбікен маған керісінше енді Құдай сақтасын, ойымда түсіме рөлдерді беріп. Мүмкін әртістерге бізген де ол өте жақсы, ашыламыз дегендей, басқа қырыннан көрінесің, өзің сенбейсің өзің соны ойнап шыққаны, Құдай ау, мен мұнан дей олдым ба дей. Нау, әдетте актерлер рөлдің үлкен кішісі болмайды деп жатыр. Әрине. Дегенмен, жаңаға аттар аталған қара көз, Гауһар апа рөлдерінен бөлек шоқтығы биік, жаныңызға жақыны бар ма сондағы рөлдеріңіз? Жақын. Қара көз өте жақын ма жақын. Оны мен өзім қалап, өзім дайындап, өзім ойнадым. Сонда Ғайни Камал апай өмірдегі қара көзге ұқсайды ғой? Сіз жаныма жақын дедіңіз ғой? Қара көз енді жан дүниесі, өмірге деген құштарлығы, өзінің сезімі, тазалығы, енді қара көз ерекше.
қара көзіме жететін қыз жоқ. Сіздің театрға деген махаббатыңыз қалай, сырымын қандай жақсы көреді, наршасын қалай сыйлайды, сол екі оттың ортасында жынданып кетеді ғой. Мен ойлаймын, шын жынданбаса да соны өз соған барған сияқты маған. Өйткені ол есі дұрыс болып жүріп өмір сүре алмас еді. Ғани Камал апай, қазір енді әңгімеңіздің барлығы театрдың айналасында өріп жатыр ғой. Театрға бұрынғы кезде өзіңіз білесіз, зиялы қауымға баратын премьераны асыға күтетін ол кісілер. Зиялы қауымды айтам. Ал қазіргі жастардың театрға деген көзқарасына сіз қалай қарайсыз? Қызығушылығы бар ма? Енді мен қазір жастардың көзқарасы театрға жаман деп айта алмаймын. Аллаға шүкір, театрымызда енді күнде аншылап болмаса да театр толық, жастар өте көп келеді. Мен ойлайым, театрсыз өмір болмайды. Өйткені күнде сен бір кітап оқымайсың, күнде бір сен уақиға тап болмайсың. А театрда бір адамның өмірін көріп, соның өмірдегі қиыншылығы, басын өткен бақытсыздығы, артық кем айтқаны, соның бәрін бір спектакльдің ішінде көріп шығып бір кеште. Мен ойлайым, енді біздің театрда спектакльдеріміз жоғары дәрежеде, көрерменнің алары бар деп ойлаймын. Өйткені әртіс қауымы бар жанын салып ойнайды ғой. Шынай бар жанын салып ойнайды. Қазір бізде талантты жастар көп. Жастар халық келеді. Енді болды, он шақты, жиырма шақты адам отырған кездер болды, онында дүние өтті, қайталанбасын. Қазір тәуе шүкірлік, шүкір, халық бар келеді. Мынау жастар туралы айтып кеттің, жас актерлердің қатары артып келеді күннен күнге. Жастарға көңіліңіз тола ма? Олардың ойынына жас актерлердің бүгінгі таңда қандай баға берер едіңіз? Мен енді көңілім толмайды деп айта алмаймын. Өйткені бір кемшілік кем жерлер болып жатса, мен өзімнен сұрамасат қуып жүріп, соларға айтам, қай жер қалай болып жатыр, мына жер қалай болып жатыр, мына жерде неге үйттің, неге бүйттің деп айтып жатамын. Өйткені жастар, апа, менің не қалай, жақсы ойнадым ба, жаман ойнадым ба, қалай деп кейбіреулер енді сұрай қоймайды. Ал енді көріп тұрғаннан кейін міндетті түрде мен айтам. Жақсы жерінде айтам, мақтаймын, жақсы жерін айтам, қанаттанат. Кішкентай кейбір жерлерін айтам, қай жерде енді шынымен де олай жаса, мен былай жаса деп жастар тыңдайды. Мен өзімнің көңілімнен шығады, жастарымыз өте мәдениетті, қазіргі келген қыздар да жігіттер болса барын салып жатыр. Театрдың болашағы алда, талай жетістікке жетеміз. Енді мәселе сөзді ғой. Сол сөз жетсе қазаққа, енді қазақ театрда ешқашан, мен ойлайым, басқа ұлттардан өрі театр осы қазаққа өте жақын сияқты. Өйткені біз өзіміз сөзді жақсы көреміз, әнді жақсы көреміз, көркем дүниелерге жанымыз еліктегіш құштар. Енді әрбір ауылда ақын келсе, әнші келсе, әртістер келсе, осы ішкен асын жерге қояды. Ішкен асын жерге қойып, біздікіне қонса екен, біздікіне келсе екен, бізде қонақ болса екен деп дайлы таяғамай, со концерт болсын, кино болсын, осы жүгіріп әжелерімізде қалмай. Өйткені қазақ деген халық өнерсүйгіш халық. Енді мен ешкімді кемітіп отырған жоқ, бірақ қазаққа ешкім жетпейді. Бірақ та өзімнің түйгенім, ойлайым, осы қазақ деген халық ұлы халық. Енді егемендігіміз, тәуелсіздігіміз мәңгілік болсын. Ел іргесі аман есен болсын дегім келеді. Ғани Камал апай, сіз өте әдемі сөйлейсіз. Өзіңіз өте көрікті сұлу әйелсіз. Рахмет жаным. Керемет актрисасыз. Сіздің құпияңыз болу керек дегенмен. Мысалы, әрбір актердің өзінің бір рөлді алып шығу үшін тәртіп болады ғой. Ал сіздің сіз қалай дайындап аласыз рөлге? Мен енді бар жалпы рөл алғаннан кейін бар жігерімді салып
жан тәнім менен осы құшырлана соны іздеуге кірсем, қайтсем осы соны қырсырын ашам. Ол кішкентай рөл ме, үлкен рөл ме, ол бәрібір соны жұмыс жасап тұрсам. Жалпы адам табиғатқа жақын болу керек. Сонан кейін мына әртіс қауымына шын үлкен рөлдерді кейіпкерлерді жасағанда, жаны қысылғанда осы бір күш көмектеседі. Резерв пайда болады дейсіз ғой. Бір күш көмектеседі. Осы енді мен айтсам, бір түрлі шындық болмайтын сияқты болып кетеді. Өйткені әрбір әртіс енді сезінетін шығар, мүмкін біреуде болады, өмірінде біреуде болмайды. Жалпы мына жасайтын образыңның өзінің заттылығы, тектілігі, сол көтерімі, сол құбылыс, өзіңді толқытама, бір түрлі бір неге кіріп кеткен сияқты боласың. Сонымен спектакль біткенде, әкшеде бір түрлі бір неден енді білмеймен неден екен. Сиқырлы құбылыс дейсіз. Иә, шыққан сияқты боласың ба, бір түрлі бір есің кішкене бір екідай болып. Сон өзің-өзің келесің әрине, өзің-өзің келесің. Ну, сондай сәттер болады. Жаның қысылғанда, сол кейіпкерім шықпады-ау деп бір қысылып өзі, сонда бір толқыныста, енді бір ала көмектеседі деп ойлаймын. Бәрекелді апай, бағдарламамызға келіп, осындай әдемі сұхбат бергеніңіз үшін алғысымызды білдіреміз. Және де бағдарламамыздың қалыптасқан қағидасы бойынша көрермендерге айтар таңғы тілегіңіз болса. Елімізге амандық тілеймін. Елдерге аман есен болсын. Елге қызмет етіп жүрген азаматтар аман есен болсын. Ел басымыз аман есен болсын. Қазақ енді тойға тоймайды ғой. Қазақ елінде той тойғыласып жатсын. Қуаныш мол болсын, әрбір шаңырақта балашаға көбейе берсін. Елін, жерін сүйетін ұлдар тусын. Рахмет. Келіндеріміз. Қызжібектей қыздар тусын. Жалпы еліме бақыт тілейм, амандық тілейм. Аспанымыз ашық, ел іргесі аман. Оған жететін не бар? Рахмет, Ғани Камал апай. Сізге де сәттілік, табыс тілейміз. Біздің бағдарламамызды Әрмен Қалай бейне материал жалғастырады. Арнамыздан алыстамаңыздар. Таңшы уақыты болсын, қазақ елі. Ғылымдардың ғылымы математика болса, математика адамның өмірін сан арқылы бейнелейді. Бүгін біз сандардың адам өміріне әсерін анықтаймыз. Бізбен бірге болыңыздар. Әлемнің әміршісі сандар деп Пифагор әлдеқашан айтып кеткен. Қарапайым сандардың адам өміріндегі мән маңызы ерекше, ал қазақ халқының тіршілігінде де түрлі мәндегі ерекше сипат беретін сантізбектері баршылық. Ол тіпті біздің әдет-ғұрыптарымыздан анық байқалады. Сандар дегеніміз өз алдына жатқан бүтіндей ғылым, оны нумерология деп атаймыз. Осы ғылым жайында біз бен сіз қаншалықты хабардармыз? Нумерология ғылымы туралы көп естіп жүрміз. Мен өзім туған күнім 16 май. Нумерологияға мен сенемін. Нумерологияға жалпы сенемін. Мен өзім мамандығым психолог болғандықтан көбіне кездесіп атады өмірімде. Және де мен туған күнім өзі 24-ті 8-ші айдың. И болжам бойынша бәрі сәйкес келіп атады. Ғалымдардың айтуынша, әр күннің, әр сағаттың, тіпті әр минуттың біздің өмірімізде алатын өз орны бар. Оның бүге-шігесін біз осы сала мамандарынан сұрастырып білдік. Көзіңізді аша салысымен жақсы нәрсені ойлауға тырысыңыз. Әрдайым позитивті болыңыз. Ұйықтап қалдым, кешіктім деп жабырқамаңыз. Алдыңызға нақты мақсат қойып, соған ұмтылыңыз. Естеріңізге сала кетейік, нумерология ежелден келе жатқан ғылымдардың бірі. Ол жеке тұлғаның өзіне ғана тән мінез, мақсатқа ұмтылыс, күш-жігер сынды қабілеттерін анықтауға көмектеседі. Адамның өзі білмейтін құпияларын да ашуы мүмкін. Әр күннің өз несібесі бар. Мәселен, біреулер дүйсенбіні ауыр күн деп жатады. Мен бұл пікірмен келіспеймін. Қайта аптаның бірінші күні іскерлердің уақыты. Ал сейсенбіде адам бойындағы сабырлылық пен төзімділік ұштасатын күн. Сәрсенбі болып жатқан оқиғаларды саралайтын шақ. Число лидера.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 сандарының қадыр-қасиетін біле отырып, әрбір сан жайлы ой толғанысын тудыру білімге құштарлықты оятады. Қазақ халқының кейлі сандарын оқи отырып, сандар мен олардың сырларын терең ұғындыру арқылы өз бойымызға сіңіріп, әрі қарай дамытамыз. Ал осы кейлі сандар жай сандар қатарынан да орын алады. Әр санның өз қадыры мен қасиетін салмақтап, өзіне тән ерекшелігін саралай білген, орнына, маңызына сай қолданған, әр санда өзіндік кейі болатын, мақсаты мен мағынасы болатын. Сезе түсіне білген. Терпение. Бейсенбі өте жақсы күн. Жұмыс жасауға, ойыңызды жүзеге асыруға ыңғайлы уақыт. Ал қасиетті жұма күні өз мақсатыңыздан бас тартуыңызға болмайды. Сенбі бастаған жұмысыңызды қорытындылаңыз. Ал жексенбі күні бір сәт тоқтап, жан-жағыңызды түгендеп, ақылмен саралап көріңіз. Әр күннің өз несібесі бар дейді. Сондықтан да әр күн өзінше ерекше. Завершение. Завершение начатого. Музыканың адам психологиясына тигізер әсері мол. Оныңыз рас, арманаға, дәл өз тақырыпты студия мейманы психолог Шабыт Дәуленбекпен бірге талқылайтын боламыз. Қайырлы таң, Шабыт бауырым. Қайырлы таң. Сонымен адам психологиясы мен музыканың арасында байланыс бар ма? Мен айтар едім, өте үлкен байланыс бар. Өйткені адам туылғаннан бастап, сол әуенімен өседі. Ананың әлдейі бар, сонымен өседі тағын. Адам өмірден өткенше, өмір аяқталғанша сол музыкамен бірге жүреді. Тығызы арасындағы байланысы өте зор. Ал музыкалық шығарма адамның ой өрісіне қалай әсер етеді? Бұның да әсері өте үлкен. Шетел ғалымдары, осы жантану ғалымын зерттейтін ғалымдар, белгілі мынау актер Жерар Депардьені, Жерар Депардьені кезінде, ол екі сөздің басын құрай алмайтын, сөйлей алмайтын адам болған екен. Оған жаңағы бір, психиатр, врачқа барған кезде, ол күніне екі сағат Моцарттың бір күйін тыңдауды ұсынады. Соны тыңдау отыра ол 3-4 айда өте керемет сөйлейтін, сондай актер керемет адам болып шығады. Және де бұл классикалық музыкалар, қазір де зерттеліп келе жатыр, ғалымдар айтып жатыр, классикалық музыка адамның ақыл ой өрісін кеңейтеді, жоғарылатады деп айтып жатыр. Өте үлкен әсері бар. Ал музыкалық жанрды ұнатуына қарай адамның мінез құлқын айыра аламыз ба? Әрине айыруға болады. Мысалға әр адамның талғамы әртүрлі ғой. Біреу поп жанрын тыңдайды, біреу классика, біреу рок деген сияқты. Ал енді мысалға алатын болса, классика жанрын көбірек тыңдайтын адамдарымыз бұлар сабырлы, өзіне сенімді, алдындағы нәрсені көре алатын, жан-жақты ойлай алатын адамдар екен. Ал мынау рокты сүйіп тыңдайтын адамдар? Рокты тыңдайтын адамдар, негізі рок тыңдайтын адамдарда бұлар көбінесе тұйықтау келетін, қарым қатынасында жоқтау адамдарда бұлар сол музыка, сондай шудан, сол музыкадан өздеріне бір мотивация алады дағыны, өздеріне ары қарай сүйрейді. Ал ол музыка болмаса, олар тұйықталып, қарым қатынас төмендеп қалады. Сондықтан да осы рок жанрын тыңдайтын адамдар сондай адамдар екен. Тұйықтау, қарым қатынасқа көп түспейтін адамдар. Ал дәстүрлі халық музыкасына немесе джаз музыкасына құмар жандарға қандай мінездеме беріп едіңіз? Бұл кісілер, мен айтар едім, өте жаңағыдай шығармашыл, қиялшыл дейміз ғой. Қиялшыл, шығармашыл, сондай адамдар бұндай неге әуес болады. Бір нәрсені, жаңа нәрсені ойлап тауға тырсатын адамдар болады, идеяшыл, идеясы мол адамдар. Осындай адамдар сондай әуендерге, сондай музыкаларға өте қатты қызыға деген. Ал музыканы мүлдем сүймейтін, тыңдамайтын жандарға қандай мінез береді? Ондайда жандар бар көрінеді. Иә, енді оны көп жерден қарадым да, іздестіріп те көрдім, шын мәнісінде бар ма екен деп. Бірақтан білмеймін енді, музыкасыз өмір сүретін адам жоқтың қасы. Ал музыкамен әуестенбейтін, музыкаға қызықпайтын адам бұл өте андай жаңағыдай өзінің айтқанын істететін өте қатты бір нәрсемен бір мысалы советтің адамдары деп атамыз ғой баяғыда, сөйтіп айтатын еді ғой. Енді ондай адам деп айтқан жоқ, бірақ сондай бір жерге қадалып қалған адамдар, бір қағидамен жүретіндер, иә, сондай адамдар деп айтуға болады. Ал бірақ ондайлар өте аз. Музыка тыңдамайтын, әуен тыңдамайтын адам өте аз. Бәрекелді. Шабыт бауырым студияға келіп, керекті ақпаратпен бөліскеніңіз үшін алғысымызды білдіреміз. Рахмет сізге. Күніңіз сәтті өтсін. Рахмет. Қыс мезгілінде бөлме гүлдеріне ерекше күтім қажет екені сөзсіз. Иә, айтпақшы, қыстық бөлме өсімдіктері де бар екен. Иә, бөлме гүлдері де үй иесінің көңіл күйіне қарай құбылады дейді мамандар. Ол да мүмкін. Тілшілер бөлме гүлдеріне жасалатын күтім жайлы арнайы бейнематериал дайындаған екен. Ендеше назар аударайық.
қыс мезгілі келгенімен бөлме гүлдері үйге жылулық сыйлайды. Әрі гүл өсірген әйел сұлулыққа өз көңіл күйі көтеріңкі жүреді. Жайдары мінезді болып келетіні тағы бар. Нәзік жанның көңіл күйі іспеттес бөлме гүлдерінің де мінезі бар екен. Мәселен, ғалымдардың пайымдауынша, шегір гүл өз қожайынын жақсы көретіні соншалық басқа жаққа кетсе қатты сағынады. Ал қастамақ өзге гүлдерден өзін бірінші суармаса ренжіп қалады. Ол осы ренішін көпке дейін гүл ашпай білдіреді. Бөлме гүлдері үйіңізді ұзақ уақыт жайнат тұрсын десеңіз, күн салқындаған мезгілде ерекше күтім көрсетіңіз. Біз негізі бөлме температурасын 15 градуста ұстауға кеңес береміз. Егер одан салқын болса, мәселен жұмыс орындарында салқын болып жатса, гүл өсуін тоқтатады. Үйдің одан тым ыстық болып кеткені де дұрыс емес. Егер үй температурасы 15 градустан жоғары болса, онда жиі суарып және су шашып тұрғаныңыз абзал. Негізі барлық бөлме гүлдері күнді жақсы көреді. Кейбіреуі күн сәулесін тым көп талап етсе, бірі жартылай көлеңкені қалайды. Олар фикус, сантуриум, калеус, кротон. Аталмыш гүлдердің түстері сәйкесінше қоңырқай, қанық, жасыл түсті. Ал күнді жақсы көретін гүлдердің жапырақтары ашық түсті болады. Жарықты жан сүйетін гүлдердің қатарында аспарагус, бегония, глуксина, севполия, фуксия, зухарис бар. Тағы бір айта кететін жайт, қыста бөлме өсімдіктеріне қаншалықты су құятыныңыз үйдегі ауа температурасына байланысты. Дома. Үйімде гүлдер өте көп. Әдеттегідей күтім жасаймын. Су құйып, топырағын жиі ауыстырам. Топырағын құнарландыратын арнайы қоспаларды ұмытпаймын. Қысқа дайындықты күзден бастап кетем. Қажетінше суарып, топырағына жіті мән берем. Қыс мезгілінде раушан гүлдерінен гөрі бөлме гүлдері жақсы өтеді. Оның себебі соңғы кезде кесілген гүлдерге қарағанда ұзақ жасайтын гүлдерді сыйға тарту сәнге айналған. Көбіне сыйлық ретінде гүл ашатын бөлме өсімдіктерін сыйға тартады. Орхидеялар, антуриумдар, әйел бақыты, егер жаңа жылға болса, жаңа жылдық жұлдыз. Егер әріптестеріне, не болмаса бастықтарына гүл сыйлағысы келсе, ақша шақыратын доллар деп аталатын ағашты сыйлауға болады, немесе цитрусты гүлдерге жарайды. Сізге мереке қарсаңында я болмаса туған күніңізге ерекше бөлме өсімдігін сыйласа, күтімі жайлы кеңеске назар аударыңыз. Егер сізге гүл ашпайтын бөлме өсімдігін сыйласа, бірден топырағын ауыстырыңыз. Себебі олар уақытша тасымалдауға арналған қорымен келеді. Қоры өсімдікке қажетті нәр бере алмағандықтан, соңында өсімдік солып қалады. Көбіне сатып алушылар ұзаққа шыдамады деп шағымданып жатады. Ал егер де гүл ашатын гүлді сыйласа, бір гүлдеуін күтіңіз. Содан соң байытылған топыраққа ауыстырыңыз. Бар құпиясы осы. Бізге берілген уақыт осыменен тәмәм, сөз тізгінін әріптестерімізге ұсынамыз. Жаңа күн жағымды жаңалықтарға толы болсын.